Арнама хош келдіңіздер қыздар. Мен сіздерменен сүлгінің, яғни орамалдың бүктелу тәсілдерімен, әдістерімен бөлісетін боламын. Арнама міндетті түрде жазылыңыздар. Алдағы уақытта көптеген қажетті видеоларменен бөлісемін. Әдетте барлығымыз, яғни көпшілік қыз-келіншектер шкафқа сүлгілерді жинағанда осылай төрт бұрышты етіп классикалық түрде жинап қоя саламыз. Егер қажет сүлгіміз жоғарыда тұратын болса, ол оңай алынады. Ал егер де бізге қажетті сүлгіміз астында тұратын болса, онда үстіндегі сүлгілердің барлығын бұзуға, осы жинаған жерімізді қайтадан құртуға тура келеді. Сол үшін пайдалы болатын видео дайындадым сіздерге. Ендеше бірге көрейік. Сүлгі орамалдарды бүктеудің бірінші әдісі ол үлкен сүлгілерге де келе береді, және кішкентай сүлгілерге де бола беретін әдіс ол кәдімгі күнделікті бүктеу әдістері. Екінші тәсіл бойынша сүлгімізді ұзынынан бір-біріне қаратып бүктейміз, бір-бірін жауып тұратындай, және де екі жағынан алып келіп, ортасына бірдей етіп қоямыз. Сосын бүктейміз. Үшінші тәсіл бізде сүлгіні аламыз, және де ені бойынша бір-біріне қаратамыз. Және ұзындығынан қаратамыз да бір-біріне кигіземіз, яғни конверт тәсілі. Конверт тәсілі көп тәсілдердің ішіндегі, орамал бүктеу тәсілдерінің ішіндегі ең ыңғайлысы. Бұл тәсілді балалар бөлмесіндегі сүлгілерге қолдануға болады. Яғни балалар алса да, қанша алсаңыз да, қанша қозғасаңыз да, ол орнына оңай қойылады. Және осылай бүктелген сүлгілерді жол сөмкеге салып, жолға шыққанда алып алсаңыз да болады. Ол өйткені өзінің қалпын жоғалтпайды. Және де төртінші тәсіл, бұл тәсілде өте ыңғайлы тәсілдерге жатады. Осылай сүлгіні алып үш бұрыштап аласыз да, ұзын жағын бір-біріне қаратып, және кері жағына қарай аударамыз. Сосын екі ұшынан ұстап, келесі жақ бөліктің төрт бұрышына дейін алып келесіздер де, жақсылап орайсыздар. Оралған бұрышын алып келіп, жоғарғы жағына жақсылап қыстырып қоясыздар. Бұл да жолға алып кетуге ыңғайлы, және де көп шашыла қоймайды. Қалай қойсаңыз да дұрыс өз қалпымен тұра береді. Маған ұнағаны, достар, осы төртінші және үшінші әдістер. Ал сізге қай әдістер ұнады, оны комментарийға жаза кетіңіз. Менің видеом сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. Менің арнама міндетті түрде жазылыңыздар. Алдағы уақытта Алла жазса көптеген видеолармен бөлісетін боламын. Сіздермен болған мен Әйгерім. Келесі видеода кездескенше.